Кеш жарық баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Есенбай, Алмагүл ханым, Гүлімшат, Арай ханым, Дина, Айнұр апке қалыңыз қалай? Кеш жарық баршаңызға. Жайна, ақерке оқырмандарым, қалдарым қалай? Дауысым естіліп тұр ма? Сіздерге анық көрініп тұр ма барлығы? Дауысым қалай? Жазыңыздаршы менге. Айнұр апке. Саламатсыздар ма? Кеш жарық. Вау, супер. Сізді көргеніме қуаныштымын, прям как будто вживую көрген сияқты қуанып отырмын. Да? Өте қуаныштымын. Бізде достар қазір 1000-ға жеткізіп алайық. Біздің 15-ші қазанға жылжыды марафонымыз, 20 қатысушылардың көптігіне байланысты қосып үлгере алмай жатырмыз. 532 60. Гүлмира, сені көргеніме өте қуаныштымын. Мен прям қобалжып тұрмын кішкене. Сізді қатты-қатты құшақтап алғым келіп тұр. Бізде біздің ғажайып 28 күн марафонының бір спикері Гүлмира Қарасай. Айнұр Асанберді, қалайсың? Айнұр ханым, сізге жарық. Айнұр Асанберді сені енді ерекше жақсы көреді. Айеке, Гүлмира деген өте білімді қыз, көріңізші өзіңіз деп. Сансыз шүкір Аллаға. Сондықтан қанша болды? 700 болды ма? Как всегда, көзі жанып. Рахмет, қыздар, рахмет. Біздің ғажайып 28 күн марафонымыздың ішіндегі белді бір спикер Гүлмира Қарасай. Біз бүгін Гүлмира екеуміз тікелей эфирге шықтық. Ғажайып 28 күн марафонының ішінде Гүлмира ханым 2 күн сабақ береді. Қарыздан, кредиттен оңай құтылудың жолдарын айтады да, Гүлмира? Иә, осы кредит микрозаймға қатысты переплатаны заңды жолмен азайтуды. А, ондай бол. Ал ипотеканы? Ипотека, дәл осы әдістерді де ипотекаға қолдануға болады, әрине ипотеканың суммасы көбірек, дегенмен осы әдістерді қолданып 8 миллионға прям ипотекасын азайтқан адам бар. Яғни әркімнің ситуациясы әртүрлі, бірақ қолдануға болады, ипотекаға да қолдануға болады. Мысалы, мен банктен 5 миллион кредит алған болсам, ай сайын, например, 200 мың төлеп жатырсам, иә? Оны бола ма сонда? Азайтудың заңды жолдары бар. Иә, бізде бірінші системаны түсініп алу керек, мына төлеген кезде қай ақшаның қайда кетіп жатқанын түсінбейді ғой. Көпшілік ойлайды, 1 миллион алдым, мысалға бір 2 жыл төлеп жатырмын, барып енді қанша қалды десем, 700 мың теңге қалған дейді. Себебі неліктен тез жабылмайтын білмей жатыр. Азаңды жолы бар оның, тезірек жабатындай, азайтып жабатындай. Осыны как раз сабақта үйретемін. Одан кейін Гүлмира өткенде маған Айнұр айтып қалды, тіпті бізде көптеген мен өзім 2 миллион ақша үнемдедім дейді Айнұр Асанберді. Айнұрдың үнемдедім дегені бір қызық естіледі екен негізі. Рас. Айтып қалды, алимент ала алмай жүрген бізде өте көп ата-аналар, өте-өте көп. Адасқан ер азамат почти 40-50% алименттен қашады, иә? Қашады, шыны керек. Енді мына әйел адам кетіп қалған кезде, сол бөлек кеткен кезде ойлайды, соған деген ренішін балаға өтіп кетеді ма, балаларын көбінесе ер адамдар көмектеспейді. Көбінесе дегенде тіпті алайықшы, 90-95% смело точно айтуға болады, көмектеспейді. Қашады тіпті. Әйел мен еркек ажырасса, еркектің ешқандай жұмысы жоқ болса, біз қалай одан алимент өндіре аламыз? Түгі жоқ. Ол ер азамат негізі жұмысы бар, мүлдем жұмысы жүрмейді, негізі бар. Оның барлығы алимент төлейтіндердің барлығы болмыс емес, бірақ ана ресми түрде жұмысы жоқ, еңбек шарты бойынша жұмысы жоқ. Ондай жағдайда заң бойынша статьяда жазылған орташа жалақысынан өндіріледі деп. Сол мысалға Алматыда орташа жалақы қанша? 160 болса, 160 мың теңгеден өндіріледі. Ал Атырауда мысалға шамамен 220 мың теңге. Демек 220 мыңнан өндіріледі. Бір балаға 25% өндіреді. Мысалға 100 мың теңге зарплата, бір балаға 25 мың өндіріледі. Ал әлгінде ресми түрде жұмыс істемей, өзінің табысын жасырып жүретіндерден орташа жалақымен өндіріп алады. Оны жеке сот орындаушыға байланысты негізі. Кез келген, мен үнемі айтам, кез келген тірі адамнан алимент өндіруге болады. Істесін, істемесін, бар болсын, еңбек шарты жоқ болсын. Как раз осының жолын сабақта түсіндіретін боламын бір күн бойы. Осы бір сағаттық сабақтың мен просто осыны бір 20 минут па бір сабақта түсіндірген болатын қысқаша түрде. Соны қолданып бір кісі 9 жыл алимент төлемеген адамнан алимент өндіріп алған.
егер осы схема қолданатын болса, стопудово алимент өндіреді. Тірі адамнан алимент өндіреді, гарантия. Қолданса болды. Мысалы үшін ажырасқанына 5-6 жыл болған, 5-6 жыл хабарсыз кеткен, осындай жағдайда да болады, иә? Болады, болады. Егер енді ОТ-ді үйретем ғой, мысалға бірінші сотқа беру керек, сот бұйрығы шығады. Негізі сотқа беру, сот бұйрығын шығару қиын емес. Соңында ма орындауға келеді ғой, прям фактически өндірге, сол жерде тоқтап қалады екен. Сол үшін мен до конца ма әліппені адам баса үйренеміз ғой, яға дейін осылай үйретем схеманы, бірінші, екінші, үшінші мынаны істейсіздер деп. Осы бойынша істесе өндіріп алады. Ең бастысы ол Қазақстанда бар болса болды. Қазақстанда тіркелген азамат болса. Шетелдегі азаматтарға кішкене ұзағырақ болуы мүмкін, но басынан бізде барлығы өзіміздің қазақтар ғой, елде жүрген. Тірі болса болды деген сөз жақсы екен өзі. А? Тірі болса болды өндіруге болады деген сөз жақсы екен. Вот, шынымен де, егер әйел адамдар қолданатын болса, мен қазір смело айтып отырмын, енді алиментке қатысты осылай айтып отырмын. Тірі болса өндіресіздер. Қолдансаңыздар болды берген схеманы. Мына 25 мың теңге береді дейді. Бұндай болғанда қандай болады? Бұндай жағдай. Бір балаға оның жалақысының 25% өндіріледі бір балаға. Екі балаға 33%. Үш бала немесе одан көп 5-6 бала болса, сол 50%. Мысалы ретінде 100 мыңды алайық. 100 мыңды 4-ке бөлеміз, бір балаға соның 4-тен 1 бөлігі 25 мың төленеді. Ал екі бала болса 33 мың. Үш немесе одан көп балаға 50 мың төленеді. Мен мысалы ретінде түсіндіріп отырмын. Бір бала болса, значит, оған 25 мың. Егер оның зарплатасы 100 мың болса, егер одан көп болса, демек 25% өндіру керек одан. Мысалы үшін мынандай жағдайда, Гүлмира, например, кредит төлейтіндер, да? Кредит айлығын жеткізе алмайды. Айлығы сол кредит төлеуге ғана жетеді. Осындай жағдайларда бізде банктерден қандай да бір льгот, бір нәрсе, жеңілдіктер қарастырылған ба, ондай жоқ па? Льгот бар, просто ол льгот өкінішке орай мерзімін созған сайын үсті көбейіп кетеді. Мерзімін созған сайын. Сондықтан бұл жерде негізі бастапқыдан бастап, мына алар кезден бастап үйреткен жақсы. Бастапқыда тиімдісін алсаң, кейін тиімді жабасың деп айтамын. Мен барлығын енді кредит алуға үгіттемеймін, мен айтпасам да алып жатыр ғой. Алған кезде тиімдісін алса, сол кезде жабу да оңай болады. Но түсінем, көпшілік адам уже алып қойды. Қазір зарплатасының барлығы кетіп жатыр. Мұндай жағдайда өтініш жазуға болады. Ай сайынғы сумманы азайтудың мүмкіндігі бар. Чтобы просрочкаға шығып кетпеу үшін, бәрібір ол адам ертең өтінішті жазбай просрочкаға шықса, үстіне пеня қосылып кетеді ғой. Одан кейін тағы ол сотқа барса, госпошлина қосылады, одан кейін сот орындаушының 25% қосылады, үстіне кетті 28% тағы қосылады. Сондықтан егер прям мүлдем жетпей жатыр ма, лучше дәлелдемелерді тіркейміз, банкке алдын ала өтініш жазамыз. Алдын ала жазған кезде просрочкаға шықпай жатып алдын ала өтініш жазса, онда азайтуға болады. Мына жерде барлығы жазып жатыр, ғажайып 28 күн 15-ші қазанда басталады сабақ не туралы болады деп жатыр. 28 күн, ғажайып 28 күн деген мен басынан бастап айтып өтейін. Ғажайып 28 күн техникасы деген менің авторлық техникам. Шындығын айтсам, осы техниканы ойластырған кезде мен оның нәтижелері сонда керемет болып кететінін білген жоқпын. Даже маған білесіз ба, менің Дубайда тұратын бір оқушы қызым бар. Ұлты қырғыз. Сол қырғыз қыз жаңағы өзінің қасындағы арабқа осы ғажайып 20 ана бір контрактыға жіберген ғой, ол жерде үлкен разборка болатын болған. Ал біздің ғажайып 28 күн техникасының шарты бойынша 28 күн ешкіммен ұрысуға болмайды. 28 күн ренжуге, өсек айтуға болмайды. Аузыңды жауып, мен айтам, бір жеріңді қысып жүретін күндер де 28 күн бойы. И жаңағы қызды бір разборкаға жіберетін болған. Бастық айтқаны, в общем, сен барып сөйлесіп келесің СНГ-нің адамдарымен, қандай да бір конфликті болған. Сонда сол қыз айтты, мен бармай қойсам бола ма, өйткені мен осында неде жүрмін 28 күн деген дүниеде. Маған 28 күн ұрысуға болмайды, ренжісуге болмайды. Мен бар... ұрысуыма болмайды, 28 күн сөйлеуіме болмайды. Бұнаны араб қыз айтыпты да, сонда бұл по-исламу дейді, исламда да адамда былай айтады ғой, бір күн ұрысқан отбасыдан 40 күн береке кетеді деп айтады, иә. Мысалы қазақтың мақалы бар ғой, бір күнгі ұрыс 40 күн берекені алады дейді. Сол сияқты, неге именно 28 күн дегенде мен соны өзім білмеймін неге екен. Мысалы үшін көптеген бізде 20 үшін артықтаған кезде 21 күн диета тастасаң одан кейін әдет болып кетеді, немесе 21 күн спортпен айналыссаң одан кейін әдет болып кетеді деп айтады. Мен 21 күн жасағанда маған нәтиже бермеді.
сондықтан мен осын 28 күн деп қойдым да, сол 28 күннің нәтижелері енді бізде Америкадағы Мадияр Ашкеев деген бауырымыз бар, әйел екеу ұстағанымыз 28 күнде, әйел екеуінің енді мощный результат болған. Сол сияқты енді результаттар енді үй алған, машина алған, шетелге барған, бүйткен деген результаттар енді өте көп. Сол үшін біз енді бұл қызықты айтайын. Бұл ғажайып 28 күн техникасының авторы менің өзім 4 рет бастап таста кеттім. Орта жолға келгенде албасты басып ұрысып қалып жатырмын. Айнұр апке, мен 2 күн бұрын бастадым, бүгін қайта бастадым. Алғашқы 2 күн нокаут қыладым, енді бүгін қайта бастадым. Бүгін аллаға шүкір жақсы. Оғанда кедейшіліктің көп болатын себебі осында. Кедейшіліктің көп болатын себебі ол үкіметте патша бір бәле, анау мынау деп айтамыз ғой. Ерунда, сенің өзіңнің отбасында тыныш болса, сенің өз отбасыңның берекесі кіреді. Иә, қазақ не дейді, отан отбасынан басталады дейді. Сол 28 күнді мен бірінші күні 4 күн ұстадым, екінші күні 6 күн ұстадым, үшінші күні 10 күн ұстадым, 11-ші күні масқара болдым. Сонымен ертең 15-ші күні осы оқырмандарды бірге ұстаймын деп іздеп шешіп жатырмыз. Мен ең бірінші бастаған кезде бұл техника бір жыл бұрын өзім ойластым ғой, 28 күн ешкіммен ұрсыспаймын, 28 күн садақа беремін деп өзім для себя ұстағам. Өйткені мен өте агрессивный болып кеттім да, ренжісе беремін, сосын андай бір комментарий жазса жылап қаламын, бір болмайтын нәрселерге. Сосын өзім 28 күн осыны жасаған кезде 27-ші күні ма менде енді өте керемет жаңалық болды. Енді өзім жеке басыма байланысты айта алмаймын оны, бірақ мүмкін емес деген жаңалық менде болды. Сосын мен мәссаған дедім да, біз аузымызды тыйсақ, ана провокацияға түсіп қалмасақ болды екен ғой деген ой болды. Еще садақа беріп отырамыз ғой, денежный поток ашылады да уже автоматически. И сол үшін мен осы техниканы авторлық қылдық. Енді міне бір жылдан кейін біз жаңағы нәтижелерді көрдік. Мен былтыр ана пентхаузды ойнатып едім ғой, сол пентхаузды ұтып алған қыз осы ғажайып 28 күннің 14-ші күнінде болған. Оны көпшілік білетін шығар. Сосын Айдана Сегізбаева деген қыз бар, қанша жыл жұмысқа кіре алмай жүрген, ғажайып 28 күнде жүргенде кіріп кеткен. Ондай өте көп жақсы жаңалықтар болып жатқан. Сон енді менің өткенде бір таныс қызым айтады, сен танисың ол қызды, сол айтады да, ой түк емес осы, осыдан нәрсе ма, мен бұны спокойно ұстаймын дейді да. Сосын қайдағы 7-ші күні қойдым, бүйтеді, Айнұр мен ұрысып қойдым, мен не істеймін дейді. Басынан бастайсың десем, қойшы, мен 7 күн әрең жүрдім ұрыстамай. Керіске бейімдігіміз, датабо ұрыскерсіз өмір салмайтынымыз. А біз ұрысу, ашулану, ренжу біздің өмір салтымызға айналып кеткен да. Сол үшін біз ғажайып 28 күнін, достар, бірінші рет 15-ші қазанда бастайын деп тұрмыз. 28 күн бойы сіздерді былай тыныштықта ұстап отыру әлбетте бізге қиын. Қазірдің өзінде 5000 адам жазылып тұр. 15-ге шейін бұл 10000-нан асады. Адам өте көп. Соған біз ішіне ең мықты деген спикерлерді қойдық. Бір күн 6 күн сабақ мен беремін. 2 күн сабақ бізде Гүлмира Қарасай береді, қаржылық сауаттылық сабағын береді. 2 күн сабақты фейс фитнес Ақмырал ханым береді, беттегі әжімдерді ешқандай ботекссіз кетіру, мына подбородық, екінші подбородықты операциясыз кетіру, мойынды әдемілеу, осының жаттығуларын үйде отырып жасай бересіз. Ал егер сіз фейс массажға баратын болсаңыз, бір сеанс 10000 теңге. Ал енді үшінші біздің спикеріміз Алтынай ханым инбилдингті үйретеді, матка мен вакуум жасауды үйретеді. Бұл не береді бізге? Матка мен вакуум жасаған әйелдер, үйренген әйелдер энергичный болады. Өйткені оның әйелдің энергиясы матка слабый болса ағып кете береді ғой, әйел әлсірей береді. Маткасы әлсіз әйелде денсаулық әлсіз болады, энергиясы нөл болады, күйеумен қарым қатынас дұрыс болмайды. Осы қателеспесем Толя Лапковскийдің бар біреудің сөзі бар, маткасы сильный әйелдің семьясы сильный болады деп айтады да. Иә, естігемін. Семья бұл сильная дейді, ұмытып қалдым кім айтқан. Вот осы сабақты, осы инбилдинг сабағы бар. Содан кейін төртінші бізде дұрыс тамақтану сабағы. Көп адам айтады, мен аяғым ауыр, оны не істей аламын ба, менің жүрегім ауырады, мен ол диетаны ұстай алма. Біз диетаны айтпаймыз, біз керісінше денсаулықты құртатын дүниелерді жемей өмір сүруге болатын пайдалы тағамданудың жолдарын арнайы нутрициолог маман сертификаты бар, білімі бар маман сіздерге дұрыс тамақтанудың. Ол мен айтам, 28 күн бойы диета береміз. 28 күн сізбен диета ұстасаңыз, осы сабақтың бәрін оқитын болсаңыз, 28 күн аффирмация береміз, мотивация айтып отырамыз, артында сабақтар кетіп отырады. Сонда 28 күннен кейін сенің денең де әдемі, жаның да әдемі, тәнің де әдемі, және мына миыңдағы ақпараттың көптігінен кәдімгі ұшатындай состояниеде болу керексің. Осындай мықты 5 спикердің біз басын топтастырдық, және 28 күндік сабақтың бағасын 3000 теңге деп қойдық.
біз нормально өмір сүріп жатырмыз, Айнұр апай, пайдасы жоқ әңгіме, керек емес деп Дәулет деген жігіт айтып отыр. Жалпы мен әйелдердің арасында отыратын еркектердің өзін әйелдің қатарына жатқызамын да, өкінішке орай. Менің ойымша, мына Инстаграмдағы тікелей эфир жазу бұл еркекке тән жұмыс емес деп ойлаймын. Ренжімеңіздер, ер азаматтар, иә. Сондықтан қазаққа не дейді анау, қатынның арасында қатын жүреді дейді ма? Сондықтан ер азаматтар, давайте не унижайтесь. Екі күн бойы бізде сабақты, қаржылық сауаттылық сабағын Гүлмира қарасай береді. Гүлмира ханым не айтады екен, өзіне сұрап көрейік. Басты қазір проблема бізде кез келген, енді кез келген десем жарайыншы. Үш қазақтың екеуінің басында кредит бар, стопудово. Біз жасырамыз, кішкене оны жоқ, мен емес, мен туысыма алып беріп едім, досым менің атыма алып еді дейміз. Шындығында түптің түбінде өз алған болып шығады. Ол ешқандай ұят емес, керісінше сауаттылықты арттырып, кредиттен құтылатындай дәрежеге жетуіміз керек. Кредит алыңыздар деп үндемеймін, бірақ осы уже алып қойдыңыздар ғой кредитті, мен сізге алып қойдыңыздар. Осыны тиімді жабуды үйретемін. Заң бойынша тиімді жолдары бар. Банктың менеджерлері сіздерге оны айтпайды, себебі банктың менеджеріне өзінің банктың байығаны керек. Себебі ол бонус алады ғой әрбір берген кредиттен. Енді мен сіздерге заңдық жағын түсіндіремін. Осыны қолданасыздар. Қалай не істеу керек? Сіздер уже алып қойған болсаңыздар, қандай амалдар бар? Азайтып төлеуге, переплатаны азайтуға. Осының жолын үйретемін. Ал егер алмаған адамдар бар болса, енді бәрібірде алуды жоспарлап жүрген боларсыздар, мүмкін баспана, мүмкін кәсіпке, мүмкін басқа бір тұтынушылық ақшалай кредит. Тиімдісін қалай шығарып алуды үйретемін. Сеніңіздер, дәл қазір сіздердің алып жүрген кредиттеріңіздің басым көпшілігі, ну где-то 70-80% ол тиімсіз кредит. Сіздер просто өзіңізге тиімді болып көрінгенімен ол тиімсіз. Страховка сабағында біз осында үйренесіздер, страховканы қай кезде, қандай жағдайда қайтарып алуға болады. Мысалға 1 миллион алсаңыздар, где-то 200 мың страховка ұстап қалғандар бар, иә? Білесіздер қай банк екенін, өздерің іштерің сезіп отқан болады. Қайтарып алудың жолын мен сіздерге сабақта үйретемін. Енді алимент тақырыбына келетін болсақ, осы орайда айта кетейін, қазір карантин кезінде көпшілік, кейбіреу жұмыссыз қалады, кейбіреудің жалақысы азайды, кейбіреуде сокращение. Уже просрочкаға шықпай жатып реттеудің жолын үйретемін осы сабақта. Ол бір күн бойы. Енді екінші күні алимент. Бастан аяқ алимент. Кейбір жағдайда біздер мына мешітте некені қиямыз, бірақ ахажда, яғни ЗАГСте тіркелмеген болып шығады, иә? Баланың туу туралы куәлігінде әкесі көрсетілмейді. Мұндай жағдайда алиментті қалай өндіресіз? Оны бөлек түсіндіремін. Ал егер әкесі көрсетілген болса, оны да бөлек түсіндіремін. Кейбіреулер мына әкелікті мойындамады дейді. Мойындамаса қалай не істейсіздер, оны түсіндіремін. Соңына дейін уже кейбіреудің қолында уже сот бұйрығы бар ғой, соттың шешімі бар, бірақ ары қарай орындалмай жатыр. Орындалмай жатыр, жеке сот орындаушы қозғалмай жатыр дейтіндер. Қозғалады, обязательно қозғалады. Мен сізге сондай нақты фишканы берем, қозғайтындай ол. Яғни сол еркектен бала туғаныңыз рас болса, нақты әке сол екенін білсеңіз болды, общем алуға болады, иә? Алуға болады. Полностью мына дайын тұрған формула ғой, қолданса алады. Аха, сіз ол сабақта не туралы айтасыз деген сұрақтарға айта кетейін. Мен 6 күн сабақ беремін. Бірінші күні көп адам айтады, ол сабақта не болады, қалай болады. Бірінші күні 15 қазан күні кешкі сағат 22:00-де бірінші сабақты мен өткіземін. 28 күн бойы не істейсіздер? Таңертең оянғанда не істеу керек? Бүкіл сабақтың шарты қандай? Соны бір сағат бойы мен сіздерге өзім түсіндіріп беремін. Қандай тапсырмалар болады? Нені сатып алу керексіз? Қолдарыңызда не болу керексіз? Барлығын мен бірінші күн тексеріп беремін. Одан кейін бізде түпсана және түпсанадағы негативтер сабағы өтеді. Мен өзім өткіземін. Яғни өкініштер, ата-ананы ақтап алу сабағы ол жерде обязательно болады. Және бір күн біз медитация жасайтын боламыз. Және де байлық және ақша деген сабақ. Соңындағы екі күндік сабақты мен аяқтайтын боламын. Ақша және байлық деген дүниемен. Сонда 6 күн мен беремін, 2 күн Гүлмира қара, 2 күн Ақмарал ханым фейс фитнес кеше көрсетті. Ақмарал ханым айтады, тіпті мына көздің үстіне күн сайын 5-6 минут упражнение жасағанда блефаропластиканың эффектісі мына көз түсіп кеткенде бес былай көтеруге болады екен. 2 аптада уже нәтижесі көрінеді дейді. Мына көздің шетіндегі мимический машинканы просто астын былай қатты ұстайды екенсіз да, үстіне май жағып, маймен былай сипалап отырасыз, күніне 5 минут жетеді дейді. 2 аптада мына әжімдеріңіз уже жазыла бастайды дейді. Мына бұлшық еттерді көзді жай ғана бақтайтқанның өзінде мына көздің бұлшық ет жұмыс жасайтын болады, көз салбырамайтын болады екен да. Вот элементарный осындай фейс фитнес сабағын бізде 2 күн бойы өткізеді. Ол кісінің былай фейс фитнес сабақтары өте қымбат екен. Жеке сеансы бір сағаты 10,000 теңге екен. Бізге сол осы 3,000 теңгенің ішінде ол кісінің 2 күндік сабағы кіретін болады. Мына массаглубка, мына складканы кетіруді, мына екінші подбородықты кетіруді, мойынды тартуды и мына блефаропластиканың эффектісін, осының барлығын көрсететін болады.
28 күн бойы сіздерге күн сайын таңертең оянған кезде аффирмация беріледі. Ояна саласыздар да парақшаға кіріп, сол аффирмацияны айтатын боласыздар. Ояна саласыздар да жаңағы Гүлмира ханым ұйқысы келіп отыр. Ояна саласыздар да сіздерге диета беріледі. Сол диета бойынша мен айттым, ол нутрициолог мамандарға айттық біз. Жаңағыдай ананастың суы, жаңа акуланың майы деген дүние айтпаңыздар деймін де, біздің қазақ әр адамның холодильнигінен шкафынан табылатын дүние, анау мойынқұмда отырған әйелдерге шейін ұстай алатын қол жетімді дүние болсын дедік та, сондай оңай дұрыс жеңіл тағамдануды біз үйрететін боламыз. Мынандай дүние бар, қызық айтайын сіздерге. Мен қазір бір тағы бір психолог мамандардан қазір кеңес алып жүрмін да, сонда сол кісі айтады, егер адам суды аз ішетін болса, элементарный суды күніне біз 2 литр іш деп айтамыз ғой, суды аз ішетін болса, ол адам әдеттегі суды көп ішетін адамға қарағанда 15 есе көп ашуланады екен. Мен айтамын да, судың ашуға не қатысы бар вообще? Причем тут су и причем тут міне, ол ашулану да? Оның баласы мүмкін бұзық шығар десем, мысалы үшін адам суда аз ішкен кезде адамның ағза шаршап тұрады. Шаршаған адам жүйкесіне тие береді, дыбыс та жүйке, ту ананың аузын жабыңдаршы, мына терезені жабыңдаршы, сквозняк ұрып жатыр, мына тамақ не бәле, уже ештеңке ұнамайды да, өйткені мына ішкі жан дүниесін зіл басып тұрады екен. Сонда элементарный күн сайын біз күн сайын 2 минут жаттығу жасайтын болсақ, күн сайын 2 литр су ішетін болсақ, аффирмация айтатын болсақ, мен ұрыспайтын болсақ, әлбетте 28 күнде біз потокқа кіре аламыз, иншалла, аллахтың қалауымен. Ораза ұстамайсыздар, оразаның вообще бізге қатысы жоқ, мен ораза ұстау керекпін ба, аш жүре алмаймын, менің сахарым бар дейді. Наоборот, денсаулығыңыз жоқ болса, аяғыңыз ауыр болса, емізулі болсаңыздар қатысыңыздар. Емізулі әйелдерге бөлек диета беріледі, дұрыс тамақтанудың жолдары. Салмақ тастайтындарға, салмақ қосатындарға бөлек диеталар беріліп отыратын болады. Енді бар күшімізді бұл 3000 теңгелік бұл марафонды келесі айда өткізгенде 5000-ға көтереміз деген ой бар, өйткені қыздар ақпарат өте көп, неге 3000 теңге деп. Сондықтан да бірінші бұл сигнальный бірінші сабағымыз болғаннан кейін 28 күн болып тұр, авторлық техникам болғаннан кейін 3000 теңгеден бәрі қатысып нәтиже болатындай. Бізде енді қазір қатысушылар шамамен 10 000-ның айналасында болса, жоқ дегенде 8 000 нәтиже көрсету керек, 8 000 адам. Аяқ ауырлар қатысса болады, жастар, студенттер, конечно, бәріңіз қатысасыздар. Ең соңғы постты оқысаңыздар, бүкіл реквизит жазулы тұр, чекті қайда жіберетін барлығы жазулы тұр. Қанша жастан бастап қатысуға болады? 15 жастан бастап қатысуға болады. Гүлмира ұйықтап қалатын болды дейді. Гүлмира, Айнұр апке, әлгі сіздің 28 күн, шынымды айтамын, мен кешен алдың күні бастадым. Ага. Садақа беру бар, оның барлығын орындадым. Таңертеңнен бірден мен насколько өзімді мына бар ғой, тілімді вообще контроль жасамайды екенмін ғой, мен 2001-мен оқырмандарым шокта шығар, 2001-мен ұрысып жүрген екенмін ғой үйде. Достар, мынандай 28 күн біз осы марафон бастадық қой. Мен қазір қыздарға тапсырма беріп жатырмын, телеграмнан чат ашып қойыңдар деп жатырмын. Барлығы телеграмда пікірлерін айтып, мен көріп отыратындай болайын деп жатырмын да, мен қарап отыратындай болайын, сол телеграм чат ашыңдар деп айтып жатырмын. Енді осы 28 күн бойы мысалы үшін мен ашуланып қойсам не істеймін? Осыны мысалы үшін парақшаға ма, чатқа ма жазамыз да, қалай болып жатырмыз? Біз бірге болған кезде мысалы үшін бір адам жалғыз өзі диета ұстап жүрсе, ол ұстай алмайды көпке дейін, өйткені қасындағылардың бәрі нанға май жағып жеп отырса қызығады ғой. Сол сияқты біз біріккен кезде мен ойлаймын, бұл өте қиын дүние. Ұрыс керіссіз өмір сүру, былай қарасам ұрыспаймын сол ақ па деп ойлайсыздар. Ұрыс керіссіз сіз өмір сүруді үйренгенде сіздің өміріңізден проблема кетеді. Кез келген проблема уайым мен ұрыстан басталады. Біз бірінші уайымдаймыз, ертеңінде Аллах тағала уайымдайтын проблеманы жібереді. Мә, уайым керек па саған? Давай, пожалуйста, уайымдама саған дейді. Сол үшін біз мына уайымнан, ұрыс керістен тілімізді аузымызға ие болу арқылы құтылуға әрекет жасаймыз. Сол үшін біз көп болған кезде бір бірімізге мотивация беріп, бір бірімізге қолдау беріп, мен осындай болып жатырмын қыздар, сен не істеп жатыр, біз біріккен кезде нәтиже көп болады деп ойлаймын. Бұйырса 15 қазан мен өзім сіздермен бірігіп осы 15 оған жаңағы әйелдердің болатын хайыз күндері не істеймін деп айтып жатыр, оның вообще қатысы жоқ. Қандай болса да ұстай жүре бересің. Керісінше сол аяғы ауыр келіншектерге, емізулі баласы бар келіншектерге бұл өте жақсы, өйткені олардың жүйкесі тез шаршайды, ұйқылары қанық емес, мазасы қашып жүреді ғой, оларға өте қажетті дүние. Сондықтан бала тәрбиесін қоса аласыз ба? Бізде қазір спикерлер уже көп болып жатыр, 28 күннен асып кетіп масқара болмасақ болды.
Сондықтан келесі жолғы сабақта марафондарға біз ескереміз, қандай тақты сіздер мынандай мамандарды қоссаңыздар десеңіздер, келесі бұдан кейінгі марафонға тағы да қосуға тырысамыз. Сондықтан достар, бізбен бірге қатысыңыздар. 28 күн бірге болайық. Лайым Айнұр ханым, мен марафон басталған 15 қазан күні әйел бала шағасымен ұрысатын, күйеуіне көңілі толмайтын, қарыз кредиттен көз ашпаған бақытсыз әйел едім. 28 күн марафоннан шығып бара жатқанда менен бақытты әйел болған жоқ, соны мен сезіндім деген сияқты бір жақсы нәтижелер сіздерден күтетін боламын. 28 күн марафонның 14 күні сабақ болады. 14 күн сабақ болады, қалған 14 күнде аффирмация, мотивация постоянно беріледі. Бір парақшадан бірақ адам кіру керек, себебі ол жерде сұрақтар болады, тесттер өткізетін боламыз, сайын жіберетін, оның барлығын нәтижесін жазу үшін бірақ адамдар ғана қосылу керек болады. Күшті сабақ болайын деп тұрған мен өзімде енді бұл бұрын соңды болмаған, өйткені бізде үнемі мен сабақ өткізгенде соңғы күнде ең ана комментарийдің 90% қанбай қалдық деп айтады, аз болып қалды ғой сабақ деп айтатын. Сондықтан біз 28 күн, бұл 28 күн марафон емес, 28 күндік кәдімгі бір оқу курсы сияқты болайын деп тұр ғой, иншалла. Сондықтан рұқсат берсең, сол сабақ туралы өзіңнің ақпаратыңды айта берсең, мен шығып кете берсем. Жақсы, мына кісіні оқиыншы. Мына кісі жазған: күйеуім сіздің марафоннан қалмай 28 күн менімен ұрсыспау үшін қатыс деп жатып қалма дейді. Негізі рас, мен мына балалардың мазасын алады екенмін. Үйде кәдімгі бауырларыммен тұрамыз ғой, жаман көп ұрсады екен ғой, соларға аяп кеттім ғой, құдай ау. Енді бүгін үшінші күн қайта бастадым. Менің жолдасым психологияны қатты түсінбейді да тыңдамайды да ол ше. Әй, әйелдердің темасы ғой деп, сол кеше мен ана 28 күн дегенді естіп қалып, бүйтіп интернетте инстаграмнан қарап отыр да маған айтып қояды, мына марафонға мен де қатысам ау деймін де қояды. Соны мен десем, мен де қатысып көрейін ба деп қояды. Жоқ, мысалы тілді тыю оңай емес екен. Ал егер мына жерде топпен жүретін болсақ, кәдімгідей мен де өзіме пара қалып, кәдімгідей белгілеп жүретін боламын, себебі білмеймін. Асылзат Арыстанбек деген айтыс жазба ақын бар ғой, мықты ақын қыз бар біздің. Ол өзі рақта жазылған, қазір мықты мотиватор, барлық аурудан жазылуға болады деген сабақтар өткізеді. Сол Асылзат ханым қазір ғажайып 28 күн өткізіп жүр. Тегін жай ғана чат ашып қойған, бір бірлеріне мотивация беріп отыратын, жазып қойыпты. Асылзат ханымның 28 күнде жүрмін нәтиже супер, ішімдегінің бәрі ашылып жеңілденіп қалдым, сізге рахмет. Осы Асылзат ханымның 28 күніне қатысып жүрген бір қыз маған жазыпты. Асылзат ханымның 28, олар тегін жай ғана ватсаппен ғана отырады, ол жерде сабақ жоқ, бір біріне ұрыспайды, бір біріне жақсы тілек айтады, бұрын бармаған жерлерге қонаққа барады екен, бұрын істемеген тамақтарды істейді үйлерінде. Вот сондай жаңашылдықты өмірлеріне кіргізіп жатқан. Сол жерде бір қыз жазыпты, Айнұр ханым дейді, Асылзат ханым 28 күнінде жүрмін дейді, соның 7-ші күні ма бір бәлесінде дейді, өмірінде маған жылы сөз арнап көрмеген күйеуім дейді, өмірде маған не только сыйлық береді, өмір ұрыспен болған ғой, енді ұрыспайды ғой, вообще ұрыспайды күйеуіне. Сіз білесіз ба дейді, күйеуім дейді 9 жылдан кейін маған бірінші рет мен күйеуімнен гүл алдым дейді да маған. Жаным ау, 9 жылдан өзінен болып тұр ғой, значит жеп кетеді ғой. Айнұр ханым, мен хатымды шығармаңызшы, мен күйеуім сізді оқиды дейді да, 9 жылдан кейін гүл алды деп. Сосын өткенде маған алдымен жазып жіберді, сізбен тікелей эфирге шығып, нәтиже әй, күйеуің ұрыспай ма десе, күйеуіме айттым дейді, Айнұр ханымға жазып жібердім мен деп, біледі дейді, сен күнде гүл әкелемін ғой деп айтты дейді да. Вот молодец. Кеткен кезде тосын сый да көбейеді, берекет кіреді үйімізге иншалла. Сондықтан бұл әйелдерге особенно өте маңызды дүние болу керек деп ойлаймын. Сондықтан 15 қазан, достар, біз неге бүгін бастауымыз керек еді, бастай алмай қалдық, өйткені 2000 адам очередьте тұр, дайректіміз завис болып қалды, істемей қалды. Сол үшін 14 күнді тіркеуді біз толық тоқтатамыз. 14 қазан тіркеу толық тоқтатылады, сөйтіп 15 күні 3 топ бізде инстаграм бос болу керек, өйткені дайректке көп хат жазғандықтан қатып қала беріп біз бүгін аша алмай қалдық. Әйтпесе бүгін басталу керек болды. Айнұр апке, осы біздің негізі кредитті көп алатындар да әйелдер, көп алатындар. Енді себебі біз ақшаны білмеймін, шашқан емес, қалай айтсам болады, эмоциямен барып жұмсаймыз ғой, кішкене эмоциямен аламыз да. Кейін неге, кейде мен сабақта сұраймын ғой, сен алған кредитіңді неге жұмсағаныңды кішкене бір 5 сөйлеммен жаршы десе, мынаған алып едім бірақ ол ісім бітпей қалды, сосын мен мынаған жұмсадым деп жазады. Сол үшін именно әйел адамдар қатысатын сабақ, себебі қаржылық сауаттылық, бізде айтады ғой, президент, күйеуі президент,
қаржы министрі әйел деп, яғни ақшаны алып келетін күйеу біз ары қарай жұмсаймыз. Сол үшін как раз отбасылық қаржыны сауатты басқару үшін әйелдерге арналған сабақ болады именно. Ал енді алиментті өндіре алмай жүргендер, сіздерге мен 100% гарантия беремін, даже 1000%. Бұл сабақта қолданатын амалдар прям бастан аяқ жасайтын болсаңыздар, кез келген тірі адамнан алимент аласыздар. Енді бұл баланың тамағы болғандықтан мен ойлаймын, алименттен қажет болса міндетті түрде алу керек, баланы толыққанды қамтамасыз етіп өсіру үшін. Ғажайып 28 күн сабағы инстаграмда өтеді, ватсапта емес. 28 күн болатын марафоның 14 күні сабақ болады. 5 спикер болады ол жерде. Бұл бөлек не? Мына жерде Камшат Бекжігітова бір нәрсе деп кепті. Не болды, Камшат? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мына кісі өз билейм. Маргенже ән салайын деп жатыр аяқта. Мына жақта құрттыңыздар 28 марафон деп. Стамбулда қазақ қыздары қосылып, мына Эльвира Ергалинаның үйінде шай ішіп жатқанбыз бәріміз жиналып. Күшті күшті істер ғой. Мына жазып жатыр, мен де Асылзат ханымның марафонында жүрмін, керемет, сізге Алла разы болсын, сіздің ғажайып күнге жазылдым. Сол Асылзат ханымға тегінен көріп, жай ғана WhatsApp арқылы. Енді бұл жерде біздікі более расширенный болады ғой бұл жерде. Бізде диета беріледі, бізде күн сайын аффирмация берілетін болады, арасында медитациялар бірігіп жасайтын боламыз. Осының барлығы үлкен болғаннан кейін келіп жатыр. Иншалла қыздар ұрыс келіссіз проблеманы ұрыс келіссізде шешуге болады ғой негізі, иә. Мысалы үшін біз баланы жұмсаған кезде иттің ғана баласы полды жуып қой десек те ол бала жуып қояды. Балапаным менің қолғанатым сенсің, маған сен сияқты ешкім жанашмай жуып қойшы десең де жуып қояды баланы. Сол сияқты адамдармен қарым қатынасты біз ұрыс келіспен ғана байланыс жасап үйренгенбіз. Өйткені үйде бізді ұрса берген иттің қызы істеп қойды, таяқ жейсің, кетке кегесің, жаныңды шығарамын, осыдан ентін тапсыра алмай қалды, сені өлтіремін, оқуға түсе алмай қалсаң мен қарабет қылатын болдың деген сияқты ұрыс келістен біз өмір сүру деген ұрыс керіс деп түсініп қалғанбыз. Ал ұрыс керіс көбейген сайын үйден ұрыс керістің аяғы қайырлық, ұрыс керістің аяғы ажырасу, ұрыс керістің аяғы жасық бала тәрбиелеу, ұрыс керістің аяғы бақытсыз әйел, ұрыс керістің аяғы өз үйінде сый құрметі жоқ еркек. Нәтижелер осындай ғой. Сондықтан біз осы ұрыс керіс деген дүниені тоқтатқан кезде жаңағы құрметі жоқ еркектің құрмет пайда бола бастайды. Бақытсыз әйелдің миы тынышталған сайын, оның жүрегі тынышталған сайын бетінде нұр пайда болады. Оның бала шағасында тыныштыққа, бақытты отбасының мына дәмін, иісін сезінетін болады балалар, иә. Бізде балалардың бәрі үйде концлагерьде жүрсе, қашан әкем айқайлап ұрады екен, қашан шешем ұрсады екен. Тамақ ішсе дейтін бала, нормально тамақ ішкізе алмаймыз да. Мен енді бұл өзіме қарап айтамын, ол сіздерді айтып жатқан жоқпын, өзім сондай болатынмын. Сабақты оқыса да ұрасың, оқымаса да ұрасың, тамақ ішпесе де ұрасың, ішсе де ұрасың, уақытында жат деп те ұрсасың, жатпаса тағы ұрсасың. Осы бұл өмір сүру деген ұрыс керіс таяқ жеу деп қана түсініп жүрміз ғой. Сондықтан мүлде олай емес, достар. Өз өмірімізді құртып жүрген өзіміз, жыланып сықтанып өмірімізге проблеманы кіргізіп жүрген өзіміз, ұрыс керісіп өзімізді өзіміз бақытсыз қылып жүрміз. Біз ешкімге сөйлемей болса кім бізге ұрса береді? Мақұл, мың рет, бір рет дейсің, екі рет дейсің, сіз жауап бермесеңіз, ол провокацияға түспесеңіз, мына маятникке энергия бермесеңіз, қашанғы тиіседі ол сізге? Тиісе алмайды. Екі рет мақұл, үш рет. Сол кезде сіздің аузыңыз жабылған кезде ол адамның да аузы жабылады. Сізге тиісіп жүрген адамның аузын жабу үшін бірінші мен өзім аузымды жабуым керек, иә. Сондықтан біз өз аузымызды жабуымыз қиын болып жатыр, мен өзім өте қиын болып жатырмын. Сол үшін біз бірге, қыздар, 15 қазанда біз бірге болыңыздар. Сөзіңіз сүйектен өтті. Балаға қатысты айтқандарыңыз жаман сүйектен өтті. Сол тілімді балаларға бола осы 28 күнді бастадым ғой, мен тыныштық бермей қойдым ғой балаларға. Сол соны бізде мынандай бір дұрыс емес сөз бар, енді ешкімді кінәлаудан аулақпын. Бәріміз таяқ жеп өстік, одан жаман болған жоқпыз дейтін дүние бар. Мүмкіндік болса жемеудің амалы болса жемейтін едік қой. Енді бұл жерде мәселе, біз барлығымыз таяқ жеп өскен буынның ұрпағымыз. Бәріміз таяқ жеп өскен буынбыз ғой осы отырғанда. Ұрыс керіспен одан жаман болған жоқпыз, иә. Бірақ қазір біз барлығымыз ата-ананы ақтау сабағына қатысып жүрміз, қай қайсымыз. Және де ақтай алмай жатыр, Майнұр ханым деп өте қиын да. Өйткені
детский, на внутренний ребенок, и другой, ишкі сәби кездегі, алты жаста бағып жүрді примерно. Сол үшін біз ата-анамен қарым-қатынасты жөндеу, ата-ананы құрметтеу, ата-ананы биіктету деген дүниеге мән бермей жатырмыз. Мен әкем сыйлайтын едім, ол маған көмектеспейді. Шешем сыйлайтын едім, шешем менен ақша сұрай береді деген сияқты бір бықсыған бір нәрсе айтып жүрміз да. Міне біздің қоғаммен қарым-қатынасымыз, әке-шешемізбен қарым-қатынастан бастау алады да. Шешеңе ренжіп жүрсің ба? Все, сен енеңе де ренжисің, жұмысыңа да бәріне ренжисің. Әкемен де солай. Сол үшін біз бірінші алғашқы екі күндік сабақты мен өзім беремін достар, міндетті түрде ата-ананы ақтап алудан біз сабақты бастайтын боламыз. Сондықтан міндетті түрде қатысыңыздар, рұқсат болса мен барайын мына жақта, қыздарым қазір мен тағы 40 км тұрамын. Тура осы аудиторияда Гүлмира, сабақты полный өзің жүргізе берсең қазір. Ары қарай жалғастырайын мен өзім, түсіндірейін сабақты толығырақ. Жалғас. Алла сол бетіңнен сүйдім. Рахмет қосылғаныңызға. Қуаныштымын. Ой. Айнрапкин энергиясы ұрып тұр, кәдімгідей күшті заряд беріп кетті ғой баршамызға. Достар, 28 күн осыны менде марафонды мен техникасын жасағанмын, осыған дейін жасағанмын, бірақ менде шын керек өмірімде мен 2 рет жасап ұстадым да, оны ары қарай менде ұстау қатты қиын болады. Себебі мен өзім заңгер, еще аузым, менде тілім шыны керек аузым жабылмайтын адам болғандықтан кішкене көбірек ұрсатыным бар. Мен бірақ сырттағы адамдармен емес, именно мен оқырмандарым. Қазір кішкенеден соң мен сіздерді қосамын я эфирге. Сол үшін 28 күнді как раз мен өзім бүгін қайта бастадым. Бүгін хорошо, что ешкім маған тиіспеді, мен ешкімге тиіспедім, тілді былай ұстап жүрдім. Ал енді ары қарай 28 күн бойы жүру негізі оңай емес. Шынымен де оңай емес. Мен неліктен бұны Сандуғаш, Гүлба, мен қазір запростарды көремін, я достар. Одан соң мен сіздерді қосайын. Неліктен мен именно 28 күн ұстағым келіп тұр, себебі тіліме қалай айтсам болады. Енді әйелдердің барлығы біледі ғой, оны ұстау оңай емес тілді. Сол үшін именно осы себеппен мен де бұл марафонды бастаймын, қатысамын. Жанат, Махмет, қатты күліп жүрсіздер. Негізі мен ешкіммен ұрсып жүрген жоқпын, просто үйдегі балаларға кішкене қаттырақ сөйлеп қойып жүрмін соған кезде. И так балалар білесіздер, үйде оқып жатыр ғой дистанционкада, олар онсыз да үйге қамалып отыр, плюс менің сөзімді естіп кәдімгідей шаршайды. Кетпеңізші деп жатыр. Айнұрхан кетіп қалды, ренжімеңіздер. Енді кішкене соң сторисіне кіріп әнін тыңдауға болады. Сабаққа келетін болсақ, давайте мында жазамыз, кімде қай банкте кредит бар. Просто мен қазір анализ жасайыншы сабаққа қатысатындарда, уже сіздерге қандай информация беру керектігін білу үшін. Себебі информация жаңартылған менде, сонымен қатар ол уже 2 күндік марафонда сіздерге тіліме тоқтау қойғым келеді деңіз. Вот тіліме тоқтау қойғым келеді, но прям сөйлемей қалатындай емес, бірақ енді тоқта деген кезде тоқтасаңыз жақсы ғой. Мен примерно 2 минуттан кейін түсінемін. Маған негізі 2-3 минут керек, ашуды басуға 2-3 минут. 2-3 минут. 2-3 минут мен былай өзімді ұстай алсам, ол 2-3 минуттан кейін жаман өзіме келем. Ой, бұл әттеген ай неге айттым деймін. Солай. Главное 3 минут ұстасам болды ғой. Мен де қатысамын, мен де солай балаларыма ұрса беремін. Окей, достар, мен маған көптеген әйелдер жазады дайректке. Менің осындай кредитім бар, уже өмірден қайтқым келеді, құдай сақтасын, шаршадым. Сіздердің кредиттеріңіз сіздердің миға тоже әсер етіп жатыр. Сіз просто так, сізде барлығы прекрасно болып, бәрі жетіп тұрғанын ашуланып жүрген жоқсыздар. Сіздің өзіңіздің басыңызда проблемалар бар. Әсіресе ойлайықшы, бір коллектор қоңырау шалса, сіздің кәдімгідей ана жерде маятник орнап, сіздің ашуланып кетесіз, иә? Бір коллектор қоңырау шалғанның өзінде. Енді ол коллектормен ашуланып ұрысқан соң, одан кейін ары қарай барып балаға ұрсасыз. Оны да мойындау керек. Енді біз қазір кредитті реттеуді үйренетін болсақ, мен үмітім бар, енді осылай барлық, енді бүкіл қазақ елі кредит жағынан қаржылық сауаттылығын арттырып, ары қарай кредит алмайтындай болып кетер деп. Егер араларында кредит жоқтар болса, бәрібір де сабаққа қатысыңыздар, себебі менен басқа естідіңіздер ғой қанша спикер бар. Тем более Айнұрханның өз сабақ өткізеді. Ал енді кредиті бар адамдар или прям алғысы келіп, мүмкін қандай да бір қажеттілікпен алғысы келіп жүрген адамдар, тиімді кредитті алуға болады. Есте сақтаңыздар, кредиттің тиімдісі бар, тиімсізі бар. Мысалға 1 миллион теңгені алып, біреу 800 мың қосып төлейді, біреу 1 миллион 200 мың қосып төлейді. Тиімді кредитті ажыратуды білетін адам небәрі 400-500 мың теңге қосып төлеуі мүмкін. Сабақта сіздер осыны үйренесіздер. Ал енді уже алып қойған адамдар, уже алдым поздно демеңіздер, оны да тиімді жабудың жолын үйренесіздер. Бірнеше әдісі бар. Әркімге әртүрлі әдісі сәйкес келеді. Бірден айтайын, сіздердің кредиттеріңіз барлығыңызда бірдей емес қой.
барлықтарың бірдей банктер, барлықтарың бірдей сумманы алып отырған жоқсыздар. Әркімде әртүрлі. Зарплата әртүрлі, кредитный история әртүрлі. Методтарды беремін, қолданасыздар, кімге қайсы сәйкес келеді, сол бойынша әрекет етесіздер. Ал енді менде жоқ кредит, супер. Сіз қандай сабақтар өткізесіз? Мен заңгермін, 10 жылдық тәжірибем бар. 18 жасымнан бастап осы салада жұмыс істеп келемін мен. Заң саласында именно қаржылық істерге қатысты заңгермін. Заңгерлер бөлінеді ғой, қылмыстық істер бар, әкімшілік істер бар, ДТП-ға қатысты, қылмыстық істер әлгі, сотталу, ұрлық деген сияқты. Ал мен азаматтық істер бойынша заңгермін. Азаматтық істер дегеніміз бұл ақша, банк, отбасылық қатынастар, бала асырау, алимент өндіру, осының барлығы азаматтық істер бірді. Мен осыған қатысты сабақтар өтемін, осы марафонға спикер ретінде қатысамын, және біз бұл марафонда екі басты тақырыпты қостық. Ақша бар курсы қазір сатылымда жоқ, ол уже басталып кеткен болатын. Біз қазір осы 28 күндік марафонға екі күн бойы сабақ берем. Біріншісі бұл кредитке қатысты. Қаржылық сауаттылықты арттырып, тиімді кредит алып, қазіргі кредитті тиімді жабуды үйренесіздер. Алиментке қатысты. Менен өте көп адамдар алиментке қатысты сабақ сұрап жүрген. Вот как раз алимент. Осы марафонға мен алиментті қостым. Бастан аяқ үйренесіздер. Стоп пудово бастан аяқ. Дәл осы алимент. Осы мен марафонда үйрететін тақырыпты, осының бір шет жағасын, бір 10%-ын ғана естіп, осыны әрекет еткен адам 9 жылдық алиментті өндіре алмай жүрген, 9 жылдан кейін осы сабақтағы әрекетті жасағаннан кейін оған күйеуі бір бөлмелі пәтер алып берді. Алимент өндіре алмай жүргендер бар ма арамызда? Мен көлегімде мына жерде. Адвокат па сонда? Заңгер, адвокат емес, адвокаттар қылмыстық істерге қатысу үшін адвокатская лицензия қажет, мен заңгермін. Займ бар көкемен тенгодан коллекторға өткен. Ол уже микрозайм, я? МФО, егер микрозайм, договорға назар аударыңыздар, көке кезет, онлайн, манимен, тенго кезеттен ақша алғандар. Назар аударыңыздар. Сіздерде келісім шартта компанияның атауында ТОО, МФО деген сөз бар ма? МФО, МКО бар болса, ол уже кредитке жатады. Ал енді ондай сөз жоқ болса, ол уже микрозаймға жатады. Сабақ кешкі уақытта болады, және сақталады 28 күн бойы. Бір адамның басында мен өзім анализ жасап, статистикамен тексерген, біздің көбінесе мен оқырмандарым хат жазады, оның барлығын жазып алып мен анықтаймын, тексерем. Бір адамның басында кемінде бір кредит бар. Үш адам болса алдымызда, иә, соның екеуінде кредит бар. Және екеуінің кредиті примерно 1 миллион мен 3 миллион арасында. Қазір арамызда тіпті бар адамдар бір емес, бірнеше банктен кредит алған адамдар. Біраз жыл болды алимент ала алмай жүрмін. Жаңа айттым ғой, сабаққа қатысқан адам 9 жыл ала алмай жүрген алиментті өндіріп алды. Одан бөлек 500 мыңда алимент өндіріп жатыр, 300 мыңда алимент өндіріп жатыр. Тоже еш жерде жұмыс істемейтін болып қашып жүрген адамдардан. Так что уайымдамаңыз, өндіресіз. Инстаграмға болады ма? Иә, инстаграмда болады. Не деген сұлу, сіз бірінші рет көріп тұрмысыз. Рахмет. Аллаға шүкір, менде жоқ кредит. Супер, супер. Достар, сабақ тек қана кредитке қатысты емес. Түсіндіңіздер ғой, осыған дейін Айнұр ханым айтты. Айнұр ханымның өзінің сабағы болады 6 күн. Менің сабағым болады 2 күн. Сонымен қатар бізде фейс фитнес бар, және нутрициолог бар. Нутрициолог, өздеріңіз білесіздер, дұрыс тамақтануды контроль жасап, соны үйрететін адам. Енді микрозайм деген не? Микрозайм дегеніміз, мына кішігірім компаниялар бар ғой, бір аптаға 10 күнге, 30 күнге 30 мың аласың, одан кейін ол бірнеше болып өсіп кетеді. Мысалға 100 мың теңге аласың, ол 700 мың болып өсіп кетеді. Осы компаниялар микрозайм, яғни олар кредит бермейді лицензиямен, микрозайм болып есептеледі. Сабақ инстаграмда болады. Достар, сабаққа тіркелу жөнінде төменде WhatsApp номер тіркелген, сол номерге жаза қойыңыздар. Нотариально заверено, долг не могу вернуть. Через суд вы можете взыскать. Вы защитите через суд, пока срок не истек. Срок мерзімі өтпей тұрған кезде нотариуста қолыңызда қағаз болса, сонымен не істеңіз, өндіріп алыңыз. Қолдан расписка 3 миллионға өтелмесе не болады соңы?
Ол адам сот аркылы өндіруге құқығы бар, мерзімі өтпей тұрғанда. Неше күн болады сабақ? 28 күн болады. 4 банкте кредит бар. Сабаққа қатысыңыз, реттеуді үйренесіз. Менің сіңілім кредит алмайды. Достар, кез келген тірі адамнан алимент алуға болады. Егер қажет болса, егер балаңыздың, шынымен де балаңызға тәрбиеде әкесі мүлдем көмектеспейтін болса, мен есептеймін, алимент өндіруде тұрған ешқандай жаман ештеңе жоқ. Сіз біреудің мүлкін ұрлап алып жатқан жоқсыз, құдай сақтасын сұраусыз алып жатқан жоқсыз. Ата ана баланың екеуі де теңдей дәрежеде кәдімгідей тәрбиелеу керек және материалды қамтамасыз ету керек. Тіпті екеуі бөлек кеткен күннің өзінде. Ажырасу туралы ешқандай мен сіздерге кеңес бермеймін, сабақ бермеймін. Айтпақшы, бірден айта кетейін. Алимент өндіру үшін ажырасудың мүлдем қажеті жоқ. Алимент бұл баланың тамағы. Менің сабағым тек қана баланы материалдық тұрғыдан жақсы қамтамасыз етуге арналған. Сол үшін оны ажырасу деп түсінбеңіздер, дұрыс түсініңіздер. Ажырасудың түк қажеті жоқ. Ажыраспай-ақ кез келген өзіңіздің баланың әкесінен алимент өндіруіңізге болады. То есть ажырасу не обязательно. Осыны жаттап алыңыздар. Екі балам бар, ештеңе мен жұмысы жоқ. Алимент өндіруге құқығыңыз бар, өндіресіз полностью. Сізге қалай қатысамыз? Достар, мына WhatsApp төменде номер жазылып тұр ғой. Ғажайып күн 28 күн 15 қазан басталады. 3000 теңге сабақтың бағасы. WhatsApp-қа жазыңыздар. Мен осы 28 күндік марафонға спикер ретінде қатысамын. Менің үш ұлым бар, бір кішкентай қыз асырап алғым келеді. Қандай құжаттар керек? Ең алдымен сізге қойылатын талап өзіңіздің баспанаңыз немесе өз атыңызда болмаса да өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз болу керек. Мысалға бізде әр адамға 15 квадрат метрден деп есептеледі. Сол соған сай өзіңіздің кәдімгі тұрғылықты жеріңіз болу керек. Асырап алған баланы мен толық қамтамасыз ете аламын дегенде. Және психикалық жақтан сізде барлығы дені сау деген анықтама керек болады. Наркодиспансерден учетта тұрмады дені сау деген анықтама керек болады. Және сізбен бірге отбасында тұратын адамдар ешқандай алкогольді ішімдікті көп ішпейді деген. Яғни сіздің отбасыңыз енді бала асырап алғыңыз келеді ғой. Сол отбасында баланың өмір сүруіне жайлы жағдай бар деген осын дәлелдейтін құжаттар керек. Ең алдымен сіз ол баланы қайдан асырап аласыз? Мүмкін ол туысыңыздың баласы бар болар. Немесе егер балалар үйінен асырап аламын десеңіз, онда өзіңізге жақын орналасқан балалар үйіне барып, сұраңыз, осындай жастағы шамамен қыз бала бар ма деп. Олар сізге құжаттарын көрсетеді, және ары қарай сіз құжатыңызды дайындап, сот арқылы асырап аласыз. Ешқандай распискасыз қарыз ақша бергенін қалай өндіріп алуға болады? Сізге дәлел жинау керек. Сіз ақшаны бергенде мүмкін WhatsApp арқылы переписка болды, мүмкін аудиозапись болды, мүмкін диктофон арқылы. Осыны дәлелдеу үшін, сіз қарыз бергеніңізді дәлелдеу үшін осындай хотя бы қосымша дәлелдемелер керек. Және ары қарай сотқа тапсыруыңызға болады. Соттың шешіміне ешқандай гарантия жоқ әрине, бірақ сіз дәлелдей алсаңыз, онда өндіріп беруі мүмкін. Ақшаны қайда жібереміз? Төменде WhatsApp номер тұр, мен көлегімнен көрінбей тұрма сіздерге. Мына кітапты былай ұстасам көрінбейді. Төменде достар WhatsApp номер тұр, байқадыңыздар ма? Сіздерге көрінбей тұр, WhatsApp номер. Мына WhatsApp номер көрінді ма төменде? 8707-692-1868. Осы номерге WhatsApp-қа жазсаңыздар, тіркелесіздер. Сот орындаушылардың неше пайыз алады? Сот орындаушылардың пайызы Telegram каналда, мен Telegram каналым бар, парақшамда. Сол жерге мен постановлениесін тіркегенмін ол сот орындаушылардың. 60 МРП-ға дейін қарыз болса 25% қосымшалады үстіне. Ол жерде қарыздың көлеміне байланысты алады. Telegram каналда сол постановление бар, алып оқыңыздар, сол жерде көрсетілген. Қалай бақытты отбасымен алуға болады? Бақытты отбасымен мемлекеттік кәдімгі управление жилья, тұрғын үй басқармасында кезекте тұрғандар алады. Ол кімдер? Бірінші көпбалалы аналар, көпбалалы отбасылар, тек қана аналар емес, көпбасылар. Толық емес отбасылар бұл, егер баласын жалғыз өзі тәрбиелеп отырған аналар, баласын жалғыз өзі тәрбиелеп отырған әкелер, сонымен қатар Ұлы Отан соғысына қатысушылар және оған теңестірілген адамдар, мүгедектер бар, бірінші топ міне осы адамдар. Кезекке тұрады, сонымен қатар жетім балалар. Олар кезекке тұрады мемлекеттік кәдімгі өзінің тұрғылықты жері бойынша тұрғын үй басқармасында. Бақытты отбасы бойынша осы кезекте тұрған осал топтар алады. Анық көрініп тұр. Көрініп тұрса болды.
тайга таңба басқандай көрініп тұр ғой. Мен көйлегімнен көрінбей тұрмын екен деген ғой сіздерге. Аха. Үйің болмау керек пе? Егер сіз кезекте тұрамын десеңіз, сол жаңағы осал топты айттым ғой мен, бес осал топ болса, осал топқа жататын болсаңыз, бірінші өзіңіздің тұрғылықты жердегі тұрғын үй басқармасына барып кезекке тұрасыз. Кезекке тұру үшін соңғы 5 жылда атыңызда баспана болмау керек. Қазір де атыңызда баспана болмау керек. Кез келген адам бұл кезекке тұра алмайды. Бұл әлеуметтік жағынан осал топқа да тұрады, осал топқа жататын адамдар ғана бұл кезекке тұрып жеңілдетілген программамен алады. Бақытты отбасы тегін берілетін үй емес, тек жеңілдетілген программамен беріледі. Достар, белгілі бір банкте кредиттің пайызы көп, мына банкте аз деп ешқандай жарнама жасамаймын, себебі әр банктің әр қаладағы пайызы әртүрлі, сеніңіз маған. Неліктен? Себебі Атыраудағы зарплата басқа, жалақы, семейліктердің табысы басқа, Петропавлдың табысы басқа, Алматының табысы басқа. Демек, банктер ол әрбір қалаға әртүрлі пайыздар қояды. Мен сіздерге именно мына банктен барып алыңдар, осы банкте тиімді деп айтпаймын. Мен сіздерге тиімді несиені өздерің есептеп үйренуді, осыны бастан аяқ үйретемін сабақта. Алимент ешқашан өндіріп алуға, ешқашан төлемеген өндіріп алуға болады ма? Өндіріп алуға болады. Как раз осы 28 күндік марафонда біз алимент тақырыбын қостық осында. Көп балалы болса, атыңызда үй болмау керек. Бас, соңғы 5 жылда атыңызда үй болмау керек. Қазір атыңызда үй бар болса, уже поздно. Сіз оны сатып жібергенмен, одан 5 жыл өту керек, одан кейін ғана сізді кезекке қояды. Соңғы 5 жылды тексереді. Негізі қанша жыл кезекте тұру керек? Қанша жыл кезекте тұратыныңыз белгісіз, бұл қазір очередьтің жылжығанына байланысты ғой. Қазір қателеспесем 2016-2017-лер алып жатыр деп естігенмін. Бірақ ол кезекке тұрған соң ары қарай конкурске қатысу керек. Мысалға айтады ғой, бақытты отбасы бойынша құжат қабылдау басталды деген кезде, сіз уже соған қосымша құжат тапсырасыз, ЕГОФ арқылы соған қатысасыз. Просто кезекте тұрсаңыз ұзақ тұра бересіз, былай ғой мынау мысалға. Қараңыз, сіз мына жерде кезекте тұрсыз. Бұл бірінші этап. Мына жерде кезекте тұрсыз. Міне. Ал мына жақта бақытты отбасына прием болып жатыр. Прием болып жатырған кезде сіз заявка беруіңіз керек. Қосымша заявка, мен осы конкурсқа қатысам деп. Неліктен? Мысалға бақытты отбасы бойынша Алматының Алатау ауданында Зерделі жақтағы үйлерді сатылымға шығарды. Мүмкін сіз Зерделіден алғыңыз келмейді. Онда сіз заявка тапсырмайсыз, просто кезекте тұрасыз. Ал енді мына жерде айтады, Алматының Медеу ауданындағы үйлерді сатылымға шығардық дейді бақыт отбасымен. Медеуден үй алғыңыз келеді ма? Онда сіз кезекте тұрсыз, қап рас, осыған заявка тапсырасыз. Алматылықтардың құлағына алтын сырға, кезекте тұрғандарға. Просто теріңіздерші неде? Google-да теріңіздерші, управление жилья города Алматы деп. Сайт шығады, УЖ Алматы деген, Ж 2 әріп, Z пен H. Сол сайтқа кіріп, новости дегенді бассаңызда сол жерде шығады. Начинается с такого-то по такой-то период, ведется прием документов среди очередников МИО дейді. Мына күндері, мысалға алдын ала хабарлайды, мысал ретінде айтайын қазір, бұл мысал, қарашаның мына күніне дейін, әкиматта кезекте тұрған осал топтардың арасында осындай құжат қабылдап, мына жердегі үйлер беріледі дейді. Жеңілдетілген программамен. Сол күні мысалға 15-30 қарашаның арағында, мысал ретінде, прием документов болса, ЕГОФ арқылы тапсырып үлгеруге болады. Управление жилияның сайтында шығады, қашан құжат қабылданатыны. Алматы бойынша. Сабақ нешеде басталады? Сабақ кешкі уақытта басталады. Парақшаға, сол Инстаграм парақшада сізге барлық мәлімет беріледі. Иә, Инстаграмда болады сабақ, төмендегі WhatsApp-қа жазуларыңызға болады. Қай сайттан? Алматылықтар управление жилья деп жазсаңыздар, бірінші или немесе екінші болып шығады, уже Алматы деген. Сабақта не жайлы айтасыз? Сабақта кредитті тиімді алып, тиімді жабуды үйренесіздер. Қазіргі алған кредитті тиімді кредитке айналдыруды үйренесіздер. Және полностью алиментті өндіруді үйренесіздер. Алиментті бастан аяқ. Әкесі көрсетілген болуы мүмкін, көрсетілмеген болуы мүмкін. Әкесі мойындады баланы, мүмкін мойындамады. Некесіз ба? Некесіз дегенде ахаждан, ЗАГС-те тіркелмей босандыңыз ба? Кез келген жағдайда алиментті бастан аяқ өндіруді осы сабақта үйренесіздер. Кешіріңіздер.
Астананың пропискасымен Алматыдан үй алуға болады ма бақыт отбасымен? Бақыт отбасымен кезекке тұру үшін мына үш қалада сізде соңғы үш жылда прописка болу керек. Алматы, Нұрсұлтан және Шымкент. Осы үш қалада кезекке тұрып баспана аламын десеңіз, соңғы үш жылда постоянно прописка болу керек осы үш қалада. Бірінші шарт, жоғарыда айтқан, осал топқа жату керек. Екінші шарт, бұл соңғы 5 жылда атыңызда баспана болма керек. Үшінші шарт, осы үш қалаға ғана қатысты. Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент. Үш қалада соңғы 3 жылда пропискаңыз болса ғана кезекке қояды. Пропискаңыз болмаса, соңғы 3 жылда қоймайды кезекке. Басқа қалаларда не обязательно соңғы 3 жыл деген, басқа қалаларға ондай шарт қойылмаған. Тек қана осы 3 жылға, 3 қалаға ғана қатысты. Сондай жағымды жансыз. Пайдалы болсам, Аллаға шүкір соған. Сәлеметсіз бе, 15-ші қазанға неше орын? Қазір тіркеліп үлгересіз, мына төмендегі WhatsApp-қа жазсаңыз, сізге толық мәлімет береді. WhatsApp-қа жаза қойыңыз, үлгереді. Таразда бар ма? Таразда управление жилья, достар, ол бар қалада бар ғой, управление жилья тұрғын үй басқармасы кез келген қалада бар. Таразда мысалға сіздерде карта бар ма, немесе Google-ға жазуыңызға болады. Управление жилья города Тараз деп. Қашан конкурс болатын, сол управление жилядан білуге болады. Қазақшасы тұрғын үй басқармасы. Достар, жоғарыда айттым я, эфирді қазір мен сақтап қойым, сол кезде көріңіздер, жоғарыдағы осал топтар ғана бақытты отбасымен алады. Сол бір банкты ғана төлеп отырмын, басқа екі банкты төлей алмай отырмын. Онда сізге тиімді рефинансирование жасау керек еді кезінде. Алматы жастары қалай екен? Алматы жастары өте жақсы бағдарлама, бірақ ол тек қана Алматыға еңбегін сіңірген адамдарға балны системамен есептеп берілетін баспана ғой. Мысалға ол әлгінде білім саласында, денсаулық саласында, өнер саласында жұмыс істейтін адамдарға арналған. Осы Алматыға еңбегін сіңірген адамдарға арналған Алматы жастары. Сонымен қатар ол қателеспесем 35 жасқа дейін болған условиясы. 10% первоначальный взнос балный системамен есептеледі, қанша баласы бар екен. Егер Алматыда жұмыс істейтін болсаңыз, сонда оған тапсырып көрсеңіз де болады. Алматы жастары деп сайтты терсеңіз информация шығады. Қолмен жазған расписканың қанша күші бар? Дәлелдеу қиын болады, бірден айту керек, қолмен жазған расписка. Оның мазмұнына байланысты. Себебі маған кейбіреулер жеке консультация алуға кейде дайректке жазады, кейде былай консультацияма жазылады. Расписканы қарасаң, ана жерде тіпті мен мына кісіден мысалға Асан жазады, мен Үсеннен 1 миллион теңге алдым, қарызға алдым дейді и все. Ол қарызға қашан алды көрсетілмеген, қашан қайтарады көрсетілмеген. Ешқандай бір толық мәлімет жоқ. Үсеннің үйіне де жазылмаған, жеке куәліктегі данные да жазылмаған. Бұл дұрыс емес расписка. Енді распискаңыздың мазмұнына байланысты, в любом случае мен сізге берер кеңесім, егер ақшаны өндіре алмай жатсаңыз, сонда сотқа тапсырып көруіңізге болады. Себебі оның мерзімі бар. 3 жылдан кейін мерзімі өтіп кетсе, одан кейін тапсырсаңыз сіз сотқа. Жауапкер келіп, срок исковой давности деген түсінік бар азаматтық кодексте. Срок исковой давности өтіп кетті деп айтса, сізге ақшаны өндіруге отказ беруі мүмкін. Қалай тіркеледі? Төменде WhatsApp номерге жазуыңызға болады. 15-ші қазан 3000 теңге деп тұр. Иә, Инстаграмда болады сабақ. Төменде сұрақтар көп екен ғой. Страховканы кейбір жағдайда қайтарып алуға болады. Әркімнің страховой договоры әртүрлі, кейбір жағдайда оны қайтарып алудың жолы бар. Косметологқа ақша салып алданып қалдым, қалай ақшамды өндіріп алсам болады? Егер сізге қызметті көрсетпеген болса, ақшаны қайтарып алуға кәдімгідей талап жазыңыз. Письмен хат жазыңыз, маған ақшаны қайтарыңыз деп. Қайтармаса сотқа жүгінуіңізге болады. Күйеуім алимент төлей алмайды, жұмыссыз, қандай әрекет жасаса болады? Как раз сабақта бір күн бойы мен сіздерге алиментті өндіруді бастан аяқ үйретемін. Сабақта қатысқандар берген амалды прям мына шаг за шагом дейді ғой, формула, иә, 1-2-1-2 деп. Сол формуланы қолданатын болсаңыз, кез келген түр адамнан алимент өндіресіздер. Жилстрой мен ипотекаға үй алудың тиімді жолы қандай? Достар, енді назар аударыңыз, ипотека әртүрлі, барлық көптеген банктер береді. Мысалға 10 миллион теңгенің үйін алып, мысал ретінде бір банктен дейікші, оның үстіне
10 миллион қосып төлеуге болады, 8 миллион қосып төлеуге болады. 10 миллионы е, оның үстіне мына жақта 8 миллион қосып төлейсіз, 18 миллион. Төлеу оны қиын сіздерге. Тем более карантин кезінде. Ал жылыстыруда қандай система? Жылыстыруда сіз алдымен депозит ашып, үйдің 50% жинайсыз. Мысалға сіз 10 миллионның үйін алғыңыз келеді ма? Сол 10 миллионның тең жартысы 5 миллионды жинайсыз 3 жыл бойы. Оценочный показатель деген бар, ол сіздің ай сайын дер кезінде салып отырсаңыз, оценочный показатель ақшаңызды салғаныңызға байланысты жақсы өсіп отырады. Опы. Сол опы 16-ға тең болған кезде, сіздің үйіңіздің 50 ақшасының 50% жиналды ғой. Сіз жылстройдан үстіне қосып тағы да ақша береді. Получается, общий 10 миллионды береді. 10 миллионмен барып үй аласыз. Енді мұның пайызы қанша? Егер оценочный показатель 16 болса, онда сіз 5 пайыз. Всего лишь 5% бен годовая эффективная ставка вознаграждения дейді. Кредиттің құнын білдіреді. Қанша қосып төлейтініңізді. Жылстроймен ақша жинап алатын болсаңыз, онда сіз 5% аласыз. 5%. Енді примерно ақшамен айтатын болсам, 10 миллион үйін алған кезде жылстроймен үстіне оның 797 мың ғана қосылады. 797 мың. Ал егер басқа банктерден алатын болсаңыз, әлгінде первоначальный взнос 10%, 20% қойып, иә, тіпті мына 7-20-25-тің өзі үстіне өте көп ақша қосылады. Сондықтан самый выгодный банк бұл Жилстрой Сбербанк. Мен өзім де баспанамды сол Жилстрой арқылы алғанмын. Қайтыс болған әкемнің пенсионын қалай алуға болады? Тұрғылықты әкеңіз қай жерде қайтыс болды, сол жердегі нотариуске жүгінесіз. Ол мұрагерлік дело ашады, мұрагерлік істі ашады. Және сіз оның мұрагері болсаңыз, ЕНПФ-ке запрос жасап, сізге куәлік береді мұрагер деген. Сол арқылы аласыз. Нотариус арқылы. Неге жауап бермейсіз? Жауап беріп отырмын ғой. Айып қанша? Айлық есептік көрсеткіш қой. 2778 теңге биыл. Жилищный займ ең тиімдісі. Әрине, егер 50% жинайтындай мүмкіндігіңіз болса, ең тиімдісі жилищный займ. Немесе егер сіз қазір 50% мен қолымда, мен оны 3 жыл бойы күткім келмейді, қазір 50% құйып жылстройдан аламын десеңіз, онда промзайм алуыңызға болады әрине. КМФ-те кредитім бар 700 мың, мені сотқа беремін дейді, үйді алып қоядым. 700 мың өте қатты көп сумма емес, сондықтан оны реттеңіз. Қазір сотқа бермей жатып реттеуді үйреніңіз. Реттеңіз, сонда сіздің атыңыздағы үйге үйді алып қоймайды. Егер аттарыңызда үй көпшілік сұрайды, мен кредит төлемесем не істей алады деп. Дәл қазір кризис қой, байқайсыздар ма? Кризисте банктер уже олар да банкрот болмаудың амалын жасап жатыр. Сол үшін ақшаны өндіріп жатыр. Егер сіздің атыңызда кредит болса, не істей алады? Зарплатаның 50%-на арест қойып ұстауға құқылы. Сіздің атыңызда қандай да бір мал мүлік болса, оған арест қойып, оны сатылымға шығарып, мысалға үйіңіз, көлігіңіз бар болса, оны сатылымға шығарып, соның ақшасынан өндіруге құқылы. Егер сіз дер кезінде амал жасап, оны реттейтін болсаңыз заңды жолмен, онда сотқа жетпейді іс. Сол үшін сотқа жеткізбеуге тырысыңыздар, мен осыны айтып отырмын сіздерге. Пенсионнан ақша алуға болады ма? Президенттің тапсырмасы 2021-дің басынан бастап орындалсын деді. Пока бұл қаралып жатыр. Бұйырса енді баспана алуға осындай пенсионныйдағы ақшаның белгілі бір бөлігін алуға рұқсат беріледі деді, бірақ әлі заң шықпады. Президент 2021-дің басынан бастап алатындай болсын деп тапсырма берген. Киви кошелектен квитанция қалай алуға болады? Киви кошелекқа кәдімгідей электронды поштасына не жасайсыз запрос. Квитанцияның дубликатын беріңіз, мен осындай күні осынша теңге мынадай шотқа төлем жасадым деп, олар дубликатын шығарып береді. Қайтыс болған адамның кредитінің артында қалған балалар төлеу қаншалықты заңды? Егер қайтыс болған адамның, ең алдымен назар аударыңыз кредит бойынша страховкасы бар ма жоқ па? Егер қайтыс болған адамның кредитінде застрахованный болса, яғни ол кредитті алған кезде сақтандыру келісім шартын жасаған болса, онда бұл кредитті сақтандыру компаниясы жауап береді. Ал егер де ол кісі кредит алған кезде сақтандырмаған болса, мұндай жағдайда оның артында мұрасы қалды ма жоқ па? Мұра деген үй, көлік, өзге де мүліктер, пенсионныйдағы ақшасы. Егер балалары, мұрагерлері осы мұраны қабылдаса, онда кредитті сол қабылдаған адамдар жабуы керек.
егер мұрасы қалмаса, немесе мұра қалған күннің өзінде бас тартып жоқ мұрасы керек емес десе, онда кредитті артында қалған мұрагерлер төлемейді. Сторисіңізді көрдім. Бүгін, кстати, мен парақшамда стористеме сұрақ жауап өткізім. Сторисім прям точка-точка-точка болып кетіпті. Күшті сұрақтар түсті. Жауаптар сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Гүлмира ханым, өз үйімді залоққа қойып, ақша алсам дұрыс па, сатылмай жатыр еді. Қайдан ақша алсам екен? Негізі залоговый кредит бұл без залоговыға қарағанда арзан болады. Яғни без залоговый дегеніміз бұл тұтынушылық сіздер ақшалай кредит. Залоговый одан онымен салыстырғанда арзан болады. Бірақ мен өзім жалпы енді қазақылықпен есептеймін, үйді залоққа қойып кредит алуға қарсымын, себебі үйдің берекесі қашады кәдімгідей. Байқалады ондай жағдай. Енді сіз бірінші просто ақша керек деген кезде ойланыңыз, не үшін ақша керек? Не үшін сіз қазір алайын деп отырсыз? Үй сатылмай, мен оны просто хотя бы кредит алып үлгерейін, сол үй сатылмай жатыр, сол үшін ғана кредит алам десеңіз, онда ол тиімсіз. Ертең банк құдай сақтасын төлей алмай қалған жағдайда за копейки просто үйіңізді алып қою мүмкін, за какие-то копейки. Сондықтан ойланыңыз, не үшін ақша керек? Может, ол ақшаны сіз үйіңізді залоққа қоймай-ақ кредит алуға болады. Как раз тиімді кредитті алуды осы 28 күнге біз спикер ретінде мен осы күнге 2 күн қатысам дедім ғой. Сонда тиімді кредит алуды осы айтамын сабақта. Барынша айтар кеңесім, үйді залоққа қоймай алуға тырысыңыздар. Ал енді достар, почти енді маған 1,5 сағат болады екен қазір. Мен эфирді қазір сақтап қоямын. Эфирде соңында қосылғандар бастан бастап көрулеріңізге болады. Уақытша сақтаймын эфирді. Сабаққа тіркелем десеңіздер, төменде мында номер, телефон тіркеуліпті. Бұл 28 күндік марафон. Айнұр Апкенің бастамасымен өтеді. Айнұр Тұрсынбаеваның парақшасында, жеке жабық парақшада өтеді. Және бұған тіркелу үшін төмендегі WhatsApp-қа жазасыздар. 15 қазан күні сабақ уже басталады. Сабақтың 28 күндік сабақтың құны ойлаңыздар 3000 теңге. Мен 28 күнді бұлай 3000 теңгемен көрмеппін осыған дейін мұндай сабақтан. Менен өзге ол жерде басқа спикерлер болады. Айнұр ханым, нутрициолог, дұрыс тамақтануды үйрететін және фейс фитнес, яғни бетті мына әжімдерді кетіретін. Кетіруді просто мына косметологқа бармай, ине салдырмай, әлгінде айтады ғой бір, филлер, ботокс салдырмай-ақ осын тегістеуді үйретеді. Және сонымен қатар мен. Менің тақырыбым кредит, қаржылық сауаттылық, тиімді несие алу, 1 миллионға, 1 миллион 500 мың, 1 миллионға кәдімгідей 1 миллион 700 мың қоспай, кәдімгі тиімдісін алсаңыздар, просрочкаға шықпай жабатын боласыздар. Енді уже алып қойған болсаңыздар, оны тиімдіге ауыстыруды үйренесіздер, просроченный кредитті реттеу жолдарын үйренесіздер. Және алиментті бастан аяқ өндіру. Әкесі көрсетілсін, көрсетілмесін, просто алиментті бастан аяқ өндіруді үйренесіздер. Мен сіздерге тыныштығын тіледім. Төмендегі WhatsApp-қа жазуыңызға болады сабақ туралы. Сонымен қатар, бүгін мен парақшамда стористе сұрақ жауап өтті. Стористегі сұрақ жауаптарды көріңіздер, пока өшіп қалмай тұрғанда, себебі ол жерде мен өте жақсы мәліметтер бердім. Аман сау болыңыздар.